Станта мен Александрия қалаларында қан төгіс көпшіліктің қабырғасын қайыстырды. Бұл жолы экстремистер Египеттегі христиан шіркеулерін нысана қалған. Ирак және Левант ланкестік ұйымының шабуылынан 50-ге жуық адам қаза тауып, 126-сы жараланды. Жарылыстан кейін қауіпсіздік шаралары күшейтіліп, елде 3 күн қаралы деп жарияланған. Бірінші жарылысты Жанкешті Танта қаласындағы Маргирги шіркеуінде жасаған. Шабуылдан 29 адам көз жұмып, 70-тен астамы жараланды. Осыдан кейін бірнеше сағат өткенде Александрия қаласындағы Әулие Марк шіркеуінде жарылыстан 13 адам опат болады. Тағы 35-і жараланған. Артынша қауіпсіздік қызметтері шұғыл шараларды қолға алып, Танта қаласындағы мешітте тағы 2 жарылғышты залалсыздандырады. Сағат таңғы 10-ның кезі болатын. Жиылғандардың барлығы шіркеуде орындықта отырған. Басқа да адамдар келіп жатқан. Бір кезде жарылыс естіліп, есімнен танып қалдым. Біраздан кейін оянғанда айналамда жатқан өлі денелерді көрдім. Содан жалма-жан орындықтардан секіріп, қапталдағы есіктен сыртқа шықтым. Екі жойқын жарылыстан кейін ел президенті Абдел Фатах Аль-Сиси шайға төтенше жағдай енгізіп, әскерилерге елдің шекарасын күшейтуді бұйырды. Барлық ғибадатхана мен маңызды қоғамдық орындарға күзет қойылады. Полицейлерге көмек ретінде қалаларға әскерилер енгізіледі. Елдің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін кешенді шараларды қолға алып, бүкіл мемлекет аумағында үш айға төтенше жағдай жариялаймын. Лаңкестікке қарсы күрестен арнайы комитет құрылды. Еліміздің тыныштығын бұзып, бірлігімізді шайқалтпақ болған содырлар ұсталып, жазасын тартады. Ланкестердің Египеттегі шіркеулерде жарылыс ұйымдастыруы бірінші рет емес. 2011 жылы Александриядағы, ал 2016 жылы Каирдегі шіркеуде осындай теракт жасалған. Сондықтан халық биліктің аталған орындарда қауіпсіздікті тиісті дәрежеде қамтамасыз ете алмауына наразы. Тіпті ашынған жұрт Танта шаһарында оқиға орнын көруге келген қала қауіпсіздігінің басшысын жазым ете жаздады. Дәурен Ақашұлы, Мақсұт Меделханов, хабар 24.